Ал енді мына жаңа батаның келген жағдайын білдіңдер ғой. Осы мына халықтың қалып қойған деген қазір өзіміз арамызда шамалы ғана ғой. Қалғандарының бәрі ата жолында көбісі мына Құран үлімінен жалғанадан қашып, оның бәрі ең бірінші ол қашудың себебі бәрі естіп жатыр, бәрі керемет болғысы келеді. Шауды іздейді, кәдімгі бұрынғы ауылдың кезінде болды ғой. Мен сол кезде таң қалатын едім да, анау тегі көшеде ұстап алады да, баяғыда мынандай жағдай болды. Партияның кезі ғой енді коммунистік. Мына партияда өзге ұлттың адамдары азайып кетті деген не келді да, біз соны көбейтуіміз керек деп. Содан көшедегі алқаш орысты, шешендерді ұстап алды да, бәрін партия кіріп жүрді да. Қазақтар партия кіре алмай жүр. Аналардың бәрін партийный болып кетті. Бәрі керемет осы сөйтіп. Бұл енді партияның кезінде ғой. Қазір сол ауылдың кезінде сондай болды да. Мына ашылсаң, сен ана аққу болсаң, сұңқар болсаң болды, Құдайдың жақыны боласың, жолың ашылып кетеді, дүниең көбейіп кетеді деп алдады да. Ақырында келіп мынау сол ауылдың алдына келіп есінен танып аққу болып құлақпандырды ғой. Эпилепсия ғой екен, қояншық ауру. Қояншық ауруына келіп басты. Мен соларға таңғалатын, енді қанша дегенмен әйтеуір өмірден хабарым бар, осылар ешқандай не жоқ, осы ауылдың алдына барған кезде ғана осы дәрет алады да. Киім кетті, келетті, қайттан шешініп кетеді, осылар қалай бата береді дейді ғой. Құрнақ деген сояудай талайын айттым ғой. Жар жас қыздар, кәдімгі ол мен не, мен бата беремін дейді да. Мен бата беремін, мен керемін, ақылдымын деген сияқты болды да. Сол кете берді, кете берді, ақырында келді да осы бата деген енді бәрін енді ең биік неге айналдырды. Сол кездерде мен айтқан кезде батаны тексеруге болмайды дейтін. Сонда айтатын, батаны неге тексеруге болмайды? Батаны тексеру керек, өйткені ол қайықтан шығып тұр деп. Соны батаны тексерткізбеді, ақырында келіп та айналып келгенде ауылдың қасында сол бата бергіштер ғана қалды да. Ең керемет бата бергіштер қалды. Сол бата бергіштер сол бата арқылы түс жоритын болды. Сол бата арқылы бәрін сол керемет сол бата арқылы болатын болды. Сол кезде біз білмеппіз, бата деген бұл мына мағрифаттан жоғары дәрежеден хабар береді екен деп. Ондай бізде ұғым болған жоқ. Ол бата деген қазір ашылса болды, бәрі айта беру. Соның жаңағы кесірінен сөз айтатын батаға да зар боласыңдар деген кезде мен де түсініп қойған жоқ. Қалай сонда бата жоғалып кетеді? Бәрі керемет бата болып жатыр деп. Бізді сонда Алла тағала соны біз жетілегенде осы батаның қандай болатынын, оның қалай беру керек екенін соның бәрін бізге үйреткен екен да. Сол батаның сол кезде біз өзіміз мына сөздің құнын түсінетін ақындар, жазушылар, жалпы мынау қоғамдағы осы сөздің құнын білетін адамдардың бәрі кезінде ең қашты бірінші біздің құрт қалымыз келіп, мен талай осы небір керемет бір артистер болып, тақуалар болып, солардың бәрін ордаға келдім да, олар осы шамалы ғана уақыт болады да кетіп қалды. Неге десең, жоқ мен орта емес екен дейді да. Өйткені сол кезде біздің ортамыздың өзі кәдімгі иә дұрыс шариғатты білмейміз, иә бір біздің мына осы қазақтық бір нені сақтамаймыз, тек әйтеуір барымыз жаңа аруақ айтты, ата айтты, бата кетті, сонымен жүрдік та ойлады. Сөйтіп жүріп енді арасын әйтеуір шықтық қой. Сонда бізді енді қанша дегенмен жетелеген екен, ол енді бірінші осы намаз туралы, шариғат туралы ұстану керек деп біз енді соны іздендік еркек болғаннан кейін. Соны енді Қызылордадан өзіміз сол кейіннен, мен енді оны маған ауыл айтты, сен тұқ бірің Қызылордаға кет, екі жыл болдың сен көрмейінші деді да, енді мына жерінде тұрсың деп. Әбден шынында мазасын алып қойған шығармын ауылымды, өйткені мен жүрген жерімді сынайтынмын да. Бата осы ана сөзін неге қайдан таптың, анау несің деп, соны бұлардың бата жасайтындар, мен соны сол кезде білдім. Мыналар қарасаң ана оқыған кітаптарын қараймын да, не кітап оқып жүр үйінде, аңғып жүремін және үйінде қарап не кітап оқыды қараймын да, сол кітаптарымды соның ішіндегілерін анау қарап шығамын, қарап соң сол аттар сол кітаптар барып батаға түсіп тұрады да. Соның өзі түсінбейтін, бұл қалай сонда деп, ана оқыған анау неге батаға шығады деп, қалай келеді бұл деп. Сонда сол мына үнді барып сол екі ортадаған мына перілерге жынға жабылған көзі қолдан жабылған екенбіз зерттемек. Ата жолын біз қазақ халқы өзін қолдан алланың берген бағын өзіміз қолдан құлаттық деген. Оны ауылдан көруге болмайды, ауылға сол кезін тапсырмай берген қалай да халық оянсын деп. Енді оянған халқымыз біз ғой міне, енді ғана келіп жатырмыз ғой. Сол оян ауылды құтқаратын, сол ауылмен бірге осыны зерттейтін, ең халықтың қасында жүру міндетті емес, әркім өзін атқару керек. Сендерден қанша жүрдіңдер, қатының соңында жүрдіңдер былай айтқан кезде.
Сол да, әкәдің қандай еркектіндер қатының соңында жүрінді. Мұна Нұрғиса деген тіптен бүгіл Қазақстан қырғыздарын арлағанда, бұған егеріне жан кім болмаса, бейен болмаса бұл да келмейтін. Ала бейжанға айтты, мен тұрғызындай Нұрғиса деген ол өтірік айтпайды. Кімнен алдым десім, мен жеті атамды сенің жаңа қоянды басқа жәннатқа көтеріп деп айтты. Өтірік айтты деген ондай болмайды деп. Қайтадан мен енді, мен өзім түгендеп алдым, сен ол қалай түгендеп алдың, сен өзің ауырсың деп. Сосын ақылда болып ашуланып Нұрғисаны іздеп кеттім ғой. Нұрғиса жігіп алып келді ғой. Өзің жауап бер деп. Мінекей ол осындай осындай бұл келіп те түсінді әйтеуір ақылы. Ал енді көбісі уағалейкумассалам құранға қолай бер. Көбісі ондайда намыс жоқ қазір. Қазір мына жаңа тұр ғой, бата беріп жатқанын қарап отырсаң әйелдің ойдан шығарып жатыр да, сол ойдың өзі кітап оқымаған, әруақтық білімнен хабары жоқ, мына сөйлеп үйренбегендікі ойдан кәдімгі бұрынғы ескі әйтеуір аруақ сені өйтеді, аруақ бүйтеді, сені қолдап тұр деген сияқты әйтеуір бір нені ойдан шығарып құрастырып алып бата деп осыған қал сенеді. Бұның несі қазір қарап отырсаң бұның ешқандай зиян жоқ та, жаман айтып жатқан жоқ та, ешқандай жаман жоқ. Бірақ бұл деген мағрифатпен байланысты. Ертең халық кіреді, небір ғалымдар кіреді, небір ақылылар кіреді, бұл сол сөздің құнын асын іздейді ғой. Сол уақыттарда ата жолынан жирендіреді. Батар ол ананы тыңдайды да, батар осы болса қоя ғой дейді да. Соның біріне Гүлбайымыз ол да осы бір айдың өзінен көріп еді. Бұл айтады, мен пәлен жерге бардым, түген жерге бардым, маған сөйлеп айтты, енді мен әруақтың батасын алмайды, осы жерден қашып зорға дегенде айтып айқайменен енді бата келетін ғой. Ана қорыққаным ғой, соны болды мен. Осының бәрі неге? Осының бәрі өзіміздің мына жетеміздің түгел еместігінен, мына қорқақтық та бүкіл жаңағы мінездің де бәрі. Абай атамыздың, мен өз заманымда етек басында көп көрдім деген. Ақыл қайраттан биік тұрмаса адам адасады. Қазіргі осы біздің қазір отырған саясатымыздың бәрі бізді қалай да қайраттылықты біріктіріп тартылу. Рухани жаңғыруымыздың бәрі неге мен? Дүние тапқыштық, мынау би болу, дүниені табу, білімді болу, білікті болу, яғни айтқан кезде осының бәріне ол спортты меңгеру керек, ананы керек, әлемді танымау керек, яғни қайратты болу керек та. Міне жынды болу керек, қайраттың жынмен байланысты ғой, жынды болу керек. Ақылды болу керек деген соны бір ауыз осы уақытпен елбасының аузынан естіген жоқпыз да. Ақылды болайық дегенде, енді ақылды болайық деп байқамай айтып қалатын болса өзі аңдып отырмыз ғой. Ақылды болу үшін бірінші ұят керек, бірінші ұят керек, мына ұждан керек, мына бір бірімізге әдеп керек. Қазір міне кешеде осындай бір нелерді салып жатыр екен, бір еврейдің бе бір ғұламасы айтып отыр да, қазір әлем соғысқа келдік, бір рухани бұл рухани дағдарыс. Неге дейді ғой? Өйткені адамдар дейді қазір мына бірін бірін мына өмірді түсінбейді, ненің не екенін білмейді дейді да. Жоқ, олар қазір осындай жағдайға түсті, бір бірінен жіп үзіліп қалған. Яғни біз біздің туысқандық жібімізді, біздің бірлігімізді, ата дәстүр, біз бүкіл қазақ бір атаның баласындай болып бір кезінде сөйтіп қалып жауға тойтарыс берген, сөйтіп осы жерді қорғанбыз ғой. Біз қазір ұру түгі, біз бөлек бөлек тіптен сол ұрудың ішінде партияға айналып алдық та. осындай дәрежеге келдік те, біз қазір аз ғана қазақтың өзі қаншама түрлі болды. Себебі не? Оны дейді, оны дейді, адам ойламайды дейді міне. Ой жоғалып кетті. Ақыл бар, білім бар, ой жоқ. Ой жоқ болғаннан кейін, ойланбағаннан кейін енді дейді, соны дейді, соны дейді, ол айтады природа деп қояды да, ол құдай дейді. Құдай енді адамдарды ойлануға мәжбүрлейді дейді. Ол ғана емесе соғыс болады дейді, міндетті түрде дейді. Соғыс болған кезде дейді, ана бірінші дейді, бір кішкентай ғана ана бүкіл мына ақшаның құнын жоғалтып жіберсе дейді, бүкіл дүкендегілердің бәрін қалып өзінің үйіне тасып алады дейді. Ол шаруасы жоқ дейді, мына керек пе керек емес пе дейді. Ол алып бәрін тығып алады да, дүкендердің бәрі босайды дейді, өндіретін нелердің бәрі үлгере алмайды дейді, сонан кейін ашып басталады дейді. Көрдің ба? Мына жұрт мысалы маған керек керек емес дейді, мысалы керек емес заттардың бұрын болды ғой кеше кеңес үкіметінің кезінде, дүкеннің бәрі босап қалыптым, ештеңе табылмайтын болса дүкен бар, ішінде ең болмаса бір печенье де табылмайтын, нан жоқ, осындай не болды, көшеге шықсаң мәшин жоқ тұғын, сондай жағдай болады дейді. Сонан кейін соғыс болған кезде адам өзі анау тамақ таусылса осындай жаңа түсін, сол кезде ойлана бастайды. Ой келсе барып адамзат түзеледі дейді. Міне ой болмаса адамзат осылай құриды дейді. Біз соған дағдарысқа келдік. Міне қазіргі біздің ел биліктің санасында жасанды интеллект, яғни
біз саналықты рухани жаңғырыпты, оның бәрі жасанды қолдан. Білім арқылы үш тілменен біз жасанды саналы боламыз, әлеммен қатар боламыз дейді да, бірақ айналып келгенде сол ойымыз жоқ та, ойланбаймыз. Жаңағы ойынды, ана ол аруақ ертең мен барғанда, Годниге барғанда сұрау бар, мен аруақтың артынан өтірік айтып тұрмау деген бұл жол жоқ, өтірік соғып атыра сен боламын. Ол өзі біліп тұр, соны өтірік таба алмай тұр ана сөзі. Ана сол білмейтін біліп тұр, ана бата шығарған бәрі біледі. Ана сөздің келмейтінде біледі, бұрынғының бәрі жоғында біледі. Бірақ сонда да болса елді алдау керек та, өйткенде ана мен деген бар да, мен сыйлау керек, мен айттым ба, енді мен сол қалпымен қалуым керек дегенде. Міне қазір қарап отырсаң жұрт талқылап жатыр, мен масқараға айналдық та. Енді тіпті ата жолын мазақ қылуға айналдық қазір. Ана бата деп кез келгенде айтты да, мына ақылдан енді ашылған, я болмаса аралдан пәледен ашылған, сол қатынды ашып жатыр қазір, жүрегімді ашып кетті, сөйлей бер дейді да бұл. Ол не сөз, қайдан сөз айтатын жоқ. Сол қазір ең ғана үн тұрған айтылатын осы, біз осы ортада тұр да. Қазір ортада тұрған екі ақ адам бар. Бүкіл Қазақстан бойынша мен сеніп осы Құраннан бір сұрақ алдыратын екі адам болды. Біреу Айым, біреу Гүлшақар. Ең тағы мына Алтын Күл бар, Жанар Күл бар. Көрдің бе, адамда былай да Құдай тәуекелін тексереді. Тәуекелсіз мына әйелдер ешқашан да ана ол жаңса. Ол тәуекел қандай? Тәуекелді мен де әйелім сол тәуекелден құрды. Міне ең жоғарғы дәрежелі сондай ақпарат алуға жетті де, енді сол кезде айттым, сен енді мынау тамақ абай бол. Құранда сен маған дерек алып бердің. Сен менімен бірге тамақ іш дедім да. Керек жоқ, ана келін деген болына мына жеріне тақпай, білекті жем ашық жүр ол. Ол құсылда дәретті алмайды дұрыс. Десем, мен не бала шағамнан ажырасасыңдар деді да. Міне, бұнда ол, мен таңдаған жоқ ол, бала шағам таңды. Болды ғой, ірске сол керек болды. Алтта баласы келін арқылтан бәрін салып берді бірден ішіне. Болды, сонан кейін енді маған қарсы шыға бастады. Енді қарсы шыққан кезде, бұл кезде бірікшілік пайда болды мінекей. Сен ата жолын бүлдірмесің деп маған. Ой, айналайын мен жазып жатырмын ғой, қалай білмеді ол? Жоқ, оқымайсың дедім. Жоқ, сенің не түзеу керек деді. Сен бүлдірмесің дедім, мен қарап тұрмын ғой енді. Сосын екеуміз екі бірікшілік таластық міне. Әлгісін істеп қойғанда, бірікшілік пайда болды. Мен білмеймін десем, ол басынайын деп тұр. Енді ол білемін дедім, мен тағы да өзім білемінме шығып кеттім. Осындайсында бір болды да, ақырында ана пәледен машайып қашып құтылып деген соң, мен үйден қашып кеттім. Шынында әйімнен қашып кеттім, өйткені ол екеуміз екі бірге бір жерге тұрмайды ғой енді. Сонда анау екі қошқардың басы бір жерге сыймайды дедім, қазақтың басын біз бір қазанға сыймаймыз біз ешқашан бір неге. Өйткені бәріміз бірікшіміз да енді. Бәрі міндетті түрде біреуміз атамыз батыр болған, біреуіміздің атамыз әулие болған, ол қаяқтан оның бәрі мүмкін емес болды. Сен атаң әулие болып тұрғанда қалай сен өзің әулие болмайсың? Ол керек сен ол. Осылай ғой біздің бәріміздің. Біз атам дейді пәлен уақытта мен соған қазір жазады да, менің дейді намаз оқыған, атам осындай болған, әулие болған дейді да, өзіңше дейсің, үндемейді өзің. Сосын енді талай қатысылар ғой. Иә, сосын біреу жазып, мен түсін жауап берші дейді да, әй шай жоқ, аға дейді, сізді ютубтен көрдім түсін жауап берді дейді. Сосын айттым, айналайын дедім, анау сен білмеймін қайда істейтініңді, полициядан тергеуші келсе деп, әуелі құжатын көрсетіп өзін таныстырады дедім, кім екенін дедім. Сонда сөйтіп енді оны тапсырып жазып қойдым, бәрі сөйтіп келген адамдар сойтадым, әуелі сен тергеушің өзі ана жолда машинаң тоқтатса, полициядан өзі айналайын мен кім екенмін, пәленшеймін, пәленшеймін мен қызым едім деп. Ол әй шай жоқ, аты жөні жоқ, аға сіз түс жорисыз ба дейді да. Мен айттым, тергеушінің өзі айналайын, сен тергеп отырсың ғой мені, соны өзін таныстырады ғой деп. Сосын енді ал енді сосын айтамын, енді ол өзің атың пәленше дейді мақұл. Әкең бар ма? Оған тағы біраз уақыт кетті, әке шешесі бар екен. Жақын нешеде? Отбасың бар ма? Бала шағаң бар ма деп. Енді оның бәріне енді түсінген үшін сен өміріңе қалар ма білмеймін. Шариғатпен қарайсың, шариғат дегенде дейді да енді. Ал керек болса. Енді сен мына етек, мына етек жем, қалай немен жүресің десем, шалбармен жүремін дейді. Онда шалбармен жүрсең, онда түсіңді сен айтпай ақ қой, ол белгілі ғой десем, жоқ дейді, мен намаз оқимын дейді дәрет алып. Қарашы мына, міне біздің адамның. Сонда ол әйел, ана қыз шалбармен жүріп, намаз оқып, міне бұл масқаттың қасіреті осы. Сен намаз оқысаң, жәннаттық боласың дедің ғой. Айналайын, сен намазбен, қазақ намаз деген кез келген уақытта, кәдімгі мысалы айболатқа, ал үшін азан шақырсақ, айболат дайын. Бұл айтпайды, мен намазға дайындалайын деп. Әйелдерді қарасаң, әйелдер намазын көрсең, намаз десең бәрі орамалын бойына орап дайындап жатады. Намаз аяқталып десең, қарасың шешіп кетіп барады да. Міне, екі жүзділік қой, бұл намаз емес ол, намаз болмайды. Сен қай уақытта тұрсаң, қазақ деген сондай болғанда.
мейлі көштеп келе жатыр, ол уақыт болып намаз оқып алайық дегенде ешкім дәретке құманға жүгірмейді, бәрі дәрет түгел намазға тұрады да уақыт біте береді. Осындай болған ғой мінекей. Қазір осындай енді ана қаратқан түс көретін, соған айтсаң мен дейді, мен дейді керемет дейді жаңағы түсінен тұрып, бүйтіп түс көремін, ылғи түс көретін, маңдайымда қап қара нәрселер жүреді маған дейді да, сондай көремін дейді. Енді дейді кеше тағы түс көрдім дейді, терезеден ашсам дейді, ар жағы деген керемет бау бақша сонда екен дейді да, енді ол ана қарап отырсаң ол жылдан көр, оны мақтасаң көріп отырсың ғой, оның шалбарымен жүрген, оның басқамен жүрген, алдында қараны көрсетті, ең соңында мынаны көрсетті ғой, енді оған өлім келіп тұр да, ана өлімнің несі ғой терезе деген, соны сыпайлап айтып тұр. Мен айттым, мен бұл енді оған айтайын, құрбандық бер десем тап шошып кетеді да. Анаған көрсетті, өлім саған, мына рухани, енді оның болын мәшіне қарып кетуі мүмкін, ол басқан, ана рухани өлім өте көрім. Я, мұл ажал болды мүмкін, соны көрсетті, өйткені алында көрсетті оны, қаралықты көрсетті, таманданы көрсетті, енді саңдар кереметіне көрсетті деген, ол әнді болды. Осы тірелік деген, ана бұрын жаным өзі қайтам деген сөз ғой енді ана, саған келген, өзі бұрынғы келген жаным қайтам деп тұр жаным. Ал ол жан шыққан кезде, енді саған рухани өлім келеді. Ол қайтып келмеуі мүмкін мінекей. Мына осындай осындай қазір қалыпта болады, кеше тағы да бүгін жазып жатыр. Кеше дейді мына неден қазір ақпарат біздің жауып тастаған. Енді қанша дегенмен енді не соның ішінде жүр ғой, сол айтады да көке дейді да мынандай жағдай болып жатыр дейді, кеше дейді екі автобус шықты дейді, 35 адам соның ішінде 5-6 қайтыс болды дейді. 35 адам соңынан төмен басынан адамдар атысты дейді, кеше тағы бір педофилді ұстап алдық дейді, педофилдер көбейіп жатыр дейді. Сосын күнде бізге шақырайын ғой, мецедес дейді ғой, күнде шақырудан шұқыр ажырасу жатқан осындай жағдай болып жатыр дейді да, бұл қалай болып кетті дейді да қазір. Біз тіптен қазір демалуды қойдық дейді, халық әбден осындайға түсті дейді, ұрлық тоқтамай тұр дейді, қойдық дейді мына ұрлықты қазір ашу деген оны, соның бәрін жасап отыр ғой енді. Міне ауылдан елден хабар келеді, соның бәрі жасап отыр. Бірақ ана үкіметке жоғарыласаң ол бәрі керемет. Санынан халық деген 83 жастағы жақындап болып, жақындап елбасымыздың жаңағы болыпты жол жобасын мен 90 жасайсын десе, тағы да бір 90 жасау мүмкін да қағаз жүзінде. Міне қазір елбасы айтты болды, енді тағы бізді дейді алып дейді мынау латын таңбасына диктант алып жатыр дейді. Қараш, бұл деген масқара ғой, айтылып жатыр, қаншама көрсетіліп жатыр, енді міне осы туысқандық жіпті үзу деген осы ғой, ойды жоғалту. Міне қазақтың ойы неден жоғалды? Біз кір жазуменен ең қазақтың тарихындағы ең білімді көп уақыттан жазған уақытымыз, мейлі ал мақ орыс тілі болғанмен де бірақ 9 артық қой, кириллицаның уақыты ғой, латын таңбасымен көп болса 5-6 жыл жазған шығар, 10 жыл жазған шығар. Бірақ ол жерде адамдар сол латын таңбасын оқып одан алып о дүниеге өткен жоқ қой, қазір біздің ата бабаларымыздың бәрі сол кир таңбамен өтті ғой, кедицамен өтті ғой, қаншама жыл қаншама ақпарат қалды, енді соның бәрін үзіп тастау керек. Ол біздің ойымыз ғой енді жалғанатын, ана ойды үзіп алып та енді латынмен біздің туысқаншылығымыз жоқ, ешқашан да біз латынмен туысқан болған жоқпыз, бұл мүмкін емес, бұл қара нәрсе. Енді қарап отырсаң қазір кеше келген анау Қытайдан келген әйелді, ол енді қанша білімді әйел ғой, әйелдер қоғам басқарымында дейді, Қытайдың солын таласып жүрген ақырында өліп шақырып алып дейді да айтты дейді, сен енді мына намазыңды қоясың дейді деп айтты дейді да, болмайды деп, болмаса жұмыстан шығардым деп айтты дейді. Оны жоқ деймін, мен намазымды тастаймын, жұмыстан шығара бер деп айттым дейді. Содан мен жұмыстан шықтым дейді, сөйтті дейді, ана менің қасымдағы сонда әйелдерді апарып бәріне ант бергіз дейді, намазыңды неңді қоясың, ана орамал тартса не болса Қытайда сондай дейді да, соны камазға дейді мал сияқты тиіп алып кетті дейді. Білмеймін олар не болғанын дейді, кейіннен ол түрмеге түсті деп естідім дейді да, ол енді Қазақстан кетіп қалған, әйтеуір сонда сәт түсті дейді, осы қазақстан келіп алдым дейді. Бірақ қарап отырсаң енді өз айтады, сен өзің ескерші, біздің сөзімізді түсінесің бе десем, иә дейді, сендердің көп сөздерің біздің түсініксіз дейді, сосын үндерің де бөлек дейді, айтып отыр да, тоқтатпаған. Ол неге? Ол ана төте жазуменен, ол немен, сонда олардың ділдік дамуы бізден төмен тұр, бізде ділде ар ұят қана тоқтап қалды да, жалпы біздің ділдік даму әйелдерде жоғары кетіп қалды қазір. Біз мынау қай елде болсаң да ешқандай орыстан да басқа алшынан кем емес та, біздің әйелдеріміз сондай білімділік дәрежесін өсті ғой, енді солай білімділіктен, енді ол басқа мына еуропа елдерінің ділден дами алмай жатқан себебі оларда ана ар ұят қанында жоқ қой, ұзып қалған жоқ, ал қазақта тұр. Сондықтан біз қанша деген біздің әйелдеріміз ана еуропаға ұялады, 10% болса да.
Айту, етең жақ десең жауға, орама жақ дейді. Жаудың ұялды. Ау. Жаудың қойып жаудың. Жоқ, қой жүргенмен де қазір бір 10% жиналып отыр ғой. Сол әйелдер осындай болмаса біз ешқашан еркектер біз мына ар-ұятты болып ешқашан да біз мына рухани оянып ондай дәреже жете алмаймыз. Осындай өткені қара енді. Мен әдеппі деп осы ауыл қайтыс болған кезде сүргезде мен сұрадым ауылдан. Ауыл үйді құрбандық шалып сосын бата келді. Ақ бол, малдың ақ табақпен тартқан кезде сонда білесің мен жағдайым деді да, бірақ ол сөз ғой. Ох дедім, тамақтан болған екен. Мен енді ешкімнің қолынан тамақ ішпеймін ғой деген өзімде іштен. Бірде ой болды да, енді мен ешкімнің әйелінің қолынан тамақ ішемін ғой. Шынында мен көшеді салып сыртқа жүрсем де, мен аш жүре беремін. Маған не істейсің деген сияқты болды да, сол мен ұмытып кеткенмін. Бір жыл өтті, бір жарым өтті, одан жыл кетті. Бір күні ғана өткенде сенде іш кетті. Ауырдым болмайды, іш құрттап алды, тоқтан айқай, бес рет қайнап үйден табақ, бәрі тоқтамайды да. Бұл не болды дедім, мен ашқам дедім де, іштім ішпеймін дедім. Сөйтпесем бұны айтып, өлетін дұрым бар. Соны ашығуды бастадым, сөйтіп отырып жаңағы әйелім қолына, білмей ашып қалыпты құны, білезігің қайда десем. Ой, өткенде ана білезігін біреулер алып кеткен ба, сондай ма, балдар білезік алып берген, ана алып берген білезік қолын қыши берген, салып тастай бердім дейді да. Мінекей дедім, мені құртқан сенің ағы бар сонда айтқаны. Қараш, хикмет қой. Ақ табақпен ақ қоң алдыңа тартқанда мен жағдайым десін. Мен ана тамақтан құртта көрдім деп отыр ғой. Сонда түсінді, мен өліп қоя жаздым. Бірден түсіндім жаздым. Міне сен құрттың. Сонан бастап мен ерексінді тамақпен өзім істеп іштім. Жолыма аяқ табаққа деп. Өзім істеп іштім, рахат. Ешқандай құрттау да жоқ, не де жоқ. Міне осындай болды. Енді осыны сон жұртқа айтқан кезде ешкім сенген жоқ. Ой, ағылды ұлау өлтірді, ана болды, былай болды деді да. Мен айттым, жоқ, оның деген ешқан тамақтан осындай болды. Ертең соған дәрежеге жетесің дедім. Міне бірінші Айболат мысалы қазір сенесің осыған. Көрдім иә. Өзің басыңнан өтті енді. Егер өтті жатыр. Мен өтті, әрі қара, сен әлі сен ағылдық дәрежеге жеткен жоқсың. Иә, ал сен ағылдық ертең қолды сол қасиетке жеткен кезде мүлде қауіпті болады. Ал не істейсің енді? Мүлде қауіпті болады. Міне осыдан бастап саған ол күні бұрын берген цос анау. Енді дайындал. Егерде сен мына өссің келе ме, бірінші тамаққа бай бол деген. Соған дайындалу керек. Ертең бұның бәрі ертең бұның нұрлы сыраптың бәрін бастарына береді. Қалкен бүгін шет жағасын көріп жүрген шығар енді. Көрдің ба? Мінекей. Соны тағы бір кісілер де айтып жатыр, көрінді, улану деген болады екен тамақтан деп. У деген өзінің тамағыңыздан сол әйелді қосып береді да мінекей. Міне осындай жағдай оның қазір бұның халықтың қазір осы халық төменнен жоғарыға көтеріліп жатыр. Осындай жағдайда мысалы біздің осы халімізді ешқандай соғың да тарихатшың да білмейді олар. Ал тарихатшыда не болып жүрген өздерінің хазірет бұл жоғары бір халиф дейді ма сондай болып жүрген менің ағам бар. Сол айтады иә дейді мен тамақтан анау бір дейді бір жерге ресторанға шақырды дейді сол ресторанға барып соның есін жүріп сонан дейді бір ауыз тиіп едім сонан кейін ауырдым дейді да. Мен сондай болмай. Мен айттым сен әлі төмен сен жұрттың қаны кез келген жерін тамақ ішіп жүрсің, сен әлі хайыпты ештемеге білесің да білесің. Ол ана адам деген тәнмен бірге қоса тазалу керек нұр деген. Нұр сен өйткен сен нұрың, сен ылсың ғой тәнің деген. Соған нұр сыйған сайын ол басқа нәрсені қабылдамайды. Сол нұрдың белгісі анау. Сенде нұр тұрып ма, енді ана арамды қабылдамайды. Адам соны айтқан адам деген құшқымыра деген сол ғой. Соған мына дүние құшқымыраға шарап керек деген. Яғни алланың осы бүкіл несімізді тәрбиемізді толтыруымыз керек, бүкіл сүйек сүйегіміз керек. Сондай жағдай енді соны түсінбегеннен кейін біздің осы жағдайын түсінбегеннен кейін қазір үлгі болғаннан кейін ол тарихатшылай деп біз дейді ілімдіміз дейді. Ілім деген ол ғылым ғой. Ғылымды болатын болсаң сенде барлық мына неге абай түсінбейсің, неге шәкәрім түсінбейсің деген оны тағы жоғарыдан сұраныс жоқ. Өйткені жоғарыда отырған бүкіл ақпарат жүйесінде отырғандар мына саятшылар бәрі мәліметтер. Өйткені бәрінің мақсаты не бар? Қазақты ойландырмау. Біздің елбасымыздың мақсаты ана қарасаң әкімдердің бәрі ұрығы. Компьютер қойсаң сол кезде әкім болады да шығады да. Оған өйткені елбасының жобасын кіргізді, ана компьютер соны жұмыс істеп тұр. Ешқайсысында өзді ойландырпайды ғой. Мұнда концерт, мұнда бір шара, мұнда бір шара шүгір жүр ғой. Иә, ойлау уақыт жоқ та сол саясатты қазір ұстанып отыр ғой. Мына совет үкіметінің кезінде айтатын айлықты уақытылы берді көбірек мейрам не қылдайды. Міне партияның өзі сөйлейтін тұғын. Біз ішінде жүрдік қой. Мына халықты не айтын соны бізге тапсырма беретін. Сендер халықтан көбірек ойыншақ ұйымдастырыңдар. Халық анау не қылмасын, бос жүрмесін дейді да.
Біз соны аңдып жүрміз. Бізге анау партия тапсырмай берді, аңдып жүретін. Сен анау біреу жаңа жұмыста біреу ішіп қалса, ол кезде қатал еді ғой тәртіп. Сен неге анау жұмысшың ішеді анау? Неге әйелін сабады деп? Ал мен қайдан білейін деп сен? Демек оның қолы бос болған дейді да, сен қолын босатпа дейді оны. Қарашы. Сол кезде сайсыз, қолын босатпа дейді. Сен қолын бос қылып қоясың, сосын арақ ішеді дейді. Қарашы. Оны не істеуің керек сонда? Сен дейді оған жаңағы сондай андай нелер ұйымдастыр, жұмыс жасап, шараларды ұйымдастыр, болмаса жаңағы демалысында курортқа жіберіп сөйтіп дейді да, бұрын сондай болды ғой барлығы. Қазіргі біздің Назарбаевтың ел билігінде саясаты осында. Пәленнің күні, бір күні ол ешқандай жаңағы қазір таңғалу болмайды. Енді тағы да бір рухани жаңғырудың бір түрін ойлап тастауы мүмкін да. Кәдімгі кезінде мынау Мао Цзэдунның бір несі болды ғой. Біз енді темірден бәрінің озан темір қорытуынан деді да, бүкіл Қытайлардың бәрі қолдан темір қорытуға шығып кетті. Қаншамасы қырылып қалды. Осындай қазір бізде де осындай жағдай болып жатыр міне. Енді осы жағдай науқан ата жолында да тұр қазір. Ата жолында болды. Көшедегі адам болсын, міне жүрдіңдер ғой, көшедегі адам ұстап алып зиратқа апарыңдар. Оның шаруасы жоқ. Әйтеуір зиратқа апарса болды. Бұлар план беріп қойған. Міне осындай планды орындағандардың бірі. Түу салпаңдап семей қалмап дейді ма, күнді автобустан жамастар тесіліп не істеген адам жіберу керек. Ана жақтан тізім болатыр. Кім көп адам жіберсе, апарса болды, сол керемет аққу деген бір не болды. Осында сол ауру әлі келе жатыр да, бәрі. Ана біздің орындағы қамшыдан өтіп, енді сен Құранға жаланасың дегенде, ойланып бұрын көлеңкесі келген ғой, алтыда пиренгі адам шығарып кетті, ол да өтіп батқан соғып жүрді енді. Тасып кетті. Сондай ғана сол деген жалғанып кеткен біріне Гүлмира. Әбеден келе жатты да, ой, естіп, Гүлмира таң қалдырып жатыр деп ана. Ой, бұрмай анау, парламенттен адам келіп жатыр бізге. Иә, сосын көресің дедім, асықпадым. Ертең сосын маңдайына бір қойған кезде сол кезде түсінер дедім де қоймасын. Қап деп болады. Сан ғой, енді бұл жерде ол қандайған менде сан ғой қой дегеннен қоймайды, Құдай ғана қойдырады да. Құдай қойдырды ғой. Міне, әлде де кеш емес. Әлде де үлгіресіңдер. Бірақ енді бұл сұрттың бәрі Гүлмира сияқты болмайды ғой ертең. Гүлмираға рахат дайын мына жерден келді айтты. Өйтті, бүйтті, дереу келіп каналды деп құтылды. Қалғандарының бәрі ондай емес қой ана. Жынды мен бір кіргізіп алғаннан кейін ол тұрған қасірет ол шықпайды. Болды. Оған бір жолдас болып алдың ба, енді онан құтылу деген ол оңай емес. Оның бала ертең жындыханаға түседі. Оның келеді қазір мінекі осындай үзіп жатыр. Ой жоғалғаннан кейін қазір отқан мына парламент депутаттарың болсын, осы ел ертең осылардың фамилияларың да қалмайды сендердің. Ол фамилия да жоқ өздерінде. Бешарларда. Құран оқыған кезде ертең десің, ал Құран оқисың, анау ол мынау саған абзал құспанға дейсің ба? Сонда қайсысы ба? Абзалы ма, ана құспаны ма? Міне масқара ғой. Ол бүдік бүдік атын алу кім? Азбан құспан ол ма, құспан абзал ол ма бірдеме болу керек қой. Қазір я болмаса Құран оқисың, Айгүл Қоқайға Айгүл Орынбекке дейсің бағыштадым. Қайсысың сонда? Міне масқара қазір осының бәрі не? Ана ойды үзу, осының бәрі туысқандық жіпті үзу, біздің әлемнен үзу осыны айналып келгенде оны Назарбаев жасап жатқан жоқ, оны бір бірімізге өзіміз жасап жатырмыз. Міне қазақ деген осындай қашанда да осындай қай қасіретті біз өзіміз қоса жасап жүргеніміз қазір. Әже Шыңғыс ханды масқара қылып Шыңғыс хан деген маңғыл қанішер деді, оған тіптен ол бізге жазғанымыз мүмкін емес, бәрі жабыла кететін еді. Елбасымыз да айтты, сол Шыңғыс ханнан Қазақстанға не пайда деп еді? Енді орыстарға дәлдеп берді ғой. Алтын орда деген қазақтікі. Бірақ енді оны парсыны әкеліп тауып алып келді. Біреу үнтінісі жоқ та. Ең болса Құран оқытайық, ас берейік деген біреу айтпайды. Себебі неге оны неге болды? Өйткені олар атақ дәрежесін қорғады. Бұл қазақтың намысын қорғап жүрген жоқ. Халықтың намысына мынау осындай өтті. Сонда елбасының өзі қазақтың намысын ойламайтын осыдан көрініп тұр. Егер қазақтың намысын ойлайтын болса, ол өзінің несін аттап өту керек еді да. Мен қателестім, кешіріңдер. Шыңғыс хан біздің бабамыз екен осындайды халық алдында айту керек еді да. Ол ойлап жатқан жоқ қой. Міне жалған намыс екенін. Ертең тағы латыннан мінекей кім біледі бұл оқы ізденіп жатқан шығар. Латын кітабы ертең сол өзінің келіп алып табылған кезде тағы да орыстар дәріптеп береді. Бұл біздікі емес екен, бұл қазақтардікі деп олар бас тартқан кезде тағы осындай жағдай болады. Үнтіңіз қаншама миллион ақшаны жерге сұрып жүр. Осы да болады. Ол оп епті қой, сен оп епсіз сен Құранға жақындай алмайсың. Болды. Өйткені Құраннан түскен үкім Құдай жақын болуың керек па? Оп епке жазылуың керек. Құдайға жақын болуың деген жүре бер. Міне екі құрқан. Онда да ұзақтық боласың.
ертең барғаннан кейін айтады, мен саған үкім түсіріп едім ғой, сен неге оны алып тастадың деп, текті болсын дедім деп те. Ал тек деген адам емес па сенің? Адамдығың не болсын, ондай сен, ондай не бізде жоқ дейтін, Абай атамыз айтты десін деген кімдер бар келетін.